Быстро мен бірге мен Бағдезет. Короче, бүгін бізде GTA Vice City. Достар, біз бүгін такси болып жұмыс істейміз, немесе жоқ, біз такси болып жұмыс істемейміз. Таксидің қайға баратынын көретін боламыз. Яғни осы ойындағы таксилерді. Жаңағы мен келген машина біз мен енді ойнай беріп жүрмін, достар, айтпақшы. Жақында ойнап бастадым, бір екі күн бұрын. Такси жұмыс істемейміз, біз қазір мына таксидің артынан барамыз. Ол біреудің көреміз. Полиция да жүр, достар. Бізді болса полиция қойып жүр. Ой, біреу. Капотты ашып қойып, жұмыс капотты ашып қойып, светофорға тоқтайды, блин. Біз де тоқтаймыз. Міне бәле болды ғой дауысы. Кеттік. Капот ашылып жүр өзі. Жұтып жүр бірдеңені. Так, қайға барады екен? Достар, егер сіздер GTA Vice City'ді қалай тарту керектігін білмесеңіздер, каналға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Егер осы видеода 20 лайк жиналса, мен сіздерге үйретемін. Ой, бір жүрсейші. Артқа келе жатыр ғой барған сайын. Қызыл жанып тұр, жаңа адам қағып кеттім. О, міне енді жүрді. Так, бұл не істейді екен қаланың ішімен? Жай жүреді. Машина жүрмей қалды ғой. Бәсе. Ой, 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 ой. Тоқтау қиын. Мыналардың жүрісі қиын. Тезірек жүрсейші. Қызылға да өтсең өте берші. Болмаса итеріп кетемін мен. Жоғалшы әрі. Ой, бір қисық. Екенмін ғой мен. 2 сағат қызылға тоқтайды. Мынаның артынан жүреміз енді. 20 лайк, достар, 20 лайк. Оңай жинай аламыз, достар, біз оны. Ой-ой! Ой, бір тасбақа ғой мыналар, тасбақа, даже мынадан тасбақа тез жүрді. Даже ұлу тез жүрді. Не жүрсің мынау? Ұйықтап қалатын болдық қой. Ой, бір май шабақ. Менің артымнан кім соғып тұрған? Жүрсе әрі, еше. Ойбай. Деп жазын дейді. Сендерге айтып отқан жоқпын. Мынаған айтып отырмын. Мынау кім аты? Асылжан. Асылжан. Деп жазын деп Ол отырмын. емеспін, қызбын, айналайын деп. Осындай тентектерді белгілеп қойдыңдар, бас тимейтін ақ, айбай басым. Болды, болды. Осындай ақымақтарды Қашан мен жүре бермейсің ба? Ой, қойшы. Артымен жүріп, мына жұрттар. Менің артымнан біреу соққан. Иә да. Білмеймін, аңдып жүрмін, әйтеуір осыны. Ой, тез жүрші дедім саған, тез жүр, тез, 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 Осы тез, видеоға тез. негізі Ешек. 50 лайк жинағандарыңыз дұрыс. Ой, 50 лайк. 50 лайк түсіңде көресің дейді. Неге Білесің ба? айтайын ба? Поэтому что Жүрсе, ананы итере алмай қалдық қойшы. Бақытжанда уже 300 сондай подписчика. И бір видеосына 50-ге де жетпеген. Қоймайшы. Жеткен міне. 58 ең көп. А. Ол мен телефонмен видео түсіреді. Ой, мақтаншақ. Тоқсан айтып алайық та. Мақтанып ойламай отыр. Знаешь, мен телефонмен видео түсіреді. Және де, мысалы, қазір мен негізі телефонды алатын уақыт еді. Бірақ ол видео түсіріп жатыр. Әлі бұны 2 сағат монтаждау керек жылға деп. Видеоға сурет қою керек жылға Енді деп. малаң В общем, шығарып отыр және. Өте көп уақыт кетеді. Тормозды база Бұл жоқ беріп қойды. монтаждауға, түсіруге. Мен күте күте уже ұйықтаймын. Сен ұйықтама. Ана жақта біреу қашып жүр полициядан ба? Сондықтан да көп лайк Негізгі полицияға жинасаңыздар, көмектессек, бізге ақша береді. Мен түсінетін едім, не үшін ұзақ уақыт монтаждап Мен түсіреді. саған полицияны қағып кеттім ма деп қойсам. Е, көмектессейші. Ох, мана щегол полицияны ұрып отыр. Нең бар сенің полицияда? Екі, мынаны өзім ақ көмектесейінші. Бір қоймадың ғой. Ешек бас, сен оны қалай қалай ұрып отырсың, е, бергіш. Көрдіңіздер ме, 2% болса да. Ешек бас. Мен саған Тоқтама. полицияға атқанды көрсетейін. Шошқа бас. Ақшасын алу керек еді ғой. Шабасын қалай кетті? 3-1 болып кетті. Ақшасын ала салайын енді. Базар жоқ, мына жақта пробка қылдық или ана таксиді өлтіріп қойдық. Е, тұрсай әре. Көрмей тұрсың ба пробка екенін? Мынау не қозғалмайды бізде. Мына өзі бір жерге бара алмай, бір тоқтай береді, тоқтай береді. Қызылжан. Мына картаны мына жақта ерігіп жүр бостан босқа. Онда телефон Ей, ешек бас, тұрып қой мына жерде біз. Алдында тұрып алыңыз, мына ешек қызыл машина. Ешек бас. Деп айта бермейік, авторский правоны бұзып жіберсек, жаман болады. Бан алып қалатындай жай жоқ. Өзіміз әрең жинадық подписчик. Берші телефонымды. Күтші. Қанша уақыт? Келесі жолы такси боламыз біз. Жұмыс істейміз. Ой, қисық. Әзірше таксиде артын андай тұрайық. Или полиция болып жұмыс істейміз. Қазір ше, маған 8 минут болған кейін күтемін. Бір жерге бармаса, көрсетемін бұны. Ойбай. Міне, достар, отырық. Қойдың ба? Аяқ астынан жаңбыр жауып кеткен қалай болды? Алматының ауа райы сияқты. Бұда үнемі жаңбыр. Ой, бір қисық. Не Давай. болды мына машинаның түрін қараңдаршы. Мен машина аяп кеттім. Ой, қисық, жоғалшы жолдан, жоғалшы, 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 жоғалшы. Өзім ақ кетемін. Қорғап жүрген ана. Енді қай Пробка болса, пробка машинаны болсын. аңдисың? Мен енді машинаны аңдымаймын. Осы жерден видеоны аяқтаймын. Ура! Наконец-то! Мен мынау ақымақ жинады. Е, қойшы, е, видео түсіріп отырмық қой. Видео түсіріп отырсың ба? Короче, достар, осымен біздің видеомыз Аяқталды. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Егер видео ұнаса, Сіздермен бірге каналға болған мен, тіркеліңіздер. Асылжан. Және де мына тупой Баха kz. Авторский праваны Ұнаса, лайк басыңыздар. Авторский праваны бұзады. Және де каналға подписаться етіңіздер. Ой, қисық. Так, мен тикток каналыма деп. Ақымақтар, тикток түсіретіндер. Ақымақтар. Сен сонда інініңді ақымақ деп тұрсың ба? Иә. Иә, ойнайтам. Інінің атақ түсіреді негізі. Короче, достар, осымен біз видеомызды Аяқтаймыз. аяқтаймыз. Қош. Короче, Осы ағза дейтін жырма дейші. Короче, достар, осымен біздің видеомыз Аяқталды. Ұнаса, лайк, каналға подписаться и комментарий. Короче, ана очень жарым. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Егер видео ұнаса, каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Сау болыңыздар.